Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студиядан Талғат Алман. Президент Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен құрылған жаңғырту мәселелер жөніндегі ұлттық комиссия елбасы ұсынған 5 институционалды реформа мен бұдан бұрын қолға алынған басқа да мемлекеттік бағдарламаларды жүзеге асыруға мүмкіндік береді дейді ақмолалық дихандар. Айтуларынша елімізде агроөнеркәсіп кешенін дамытуға көп күш салынуда. Ауыл шаруашылығы өнімін өндірушілер бүгінде үкімет тарапынан қомақты жеңілдіктерге қол жеткізіп отыр. Арзандатылған жанармай, лизингке, техника алусында мәселелерді мемлекет өз мойнына алуда. Атап айтсақ, биыл Ақмола облысының егін шаруашылығына 10 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлініпті. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 1 миллиард теңгеге артық. Мы благодарны нашему лидеру нации за то, что... Біз ұлт көшбасшысына елімізде қолайлы инвестициялық жағдай туғызған үшін алғыс білдіреміз. Мәселен, бүгінде біз әлемнің алып ауыл шаруашылығы компанияларымен серіктеспіз. Арамызда ешқандай шекара жоқ. Осының арқасында техникалар арзан әрі қол жетінді бола бастады. Менің ойымша елбасының жарлығымен құрылған ұлттық комиссия мемлекеттік бағдарламаларды одан әрі жүйелі жүзеге асыруға мүмкіндік береді. Еуразиялық экономикалық одақ тек сауда саттық қана емес, әлеуметтік саладағы әріптестікті де нығайтады. Ресейдің Омбы қаласында бас қосқан Қазақстан Республикасы парламенті сенаты мен Ресейдің федералдық жиналысы депутаттары ынтымақтастық жөніндегі комиссияның отырысында осылай деп мәлімдеді. Бұл Қазақстан мен Ресей депутаттары арасындағы ынтымақтастық жөніндегі комиссияның 7-ші отырысы. Жыл санап екі ел арасындағы әріптестіктің нығаюына парламентаралық іс-қимылдар оң әсер етуде. Тек экономикалық тұрғыдан ғана емес, білім мен денсаулық, мәдениет саласы бірлескен жұмыстар бүгінде жақсы нәтиже беріп отыр. Соның бір мысалы Омбы мен Павлодар облыстар арасындағы достық қарым-қатынас. Омбы облысы мен Павлодар облысы қол қойылып 4 миллиард тың өнімін әрбір ел өндіруге келісім шартқа отырған. Осы Омбы облысына 100 миллионның үстінде инвестиция келген. Бірақ енді оны шын айту керек, қазір жұмыстар жасалып жатыр, бірақ кейбір сол келісімдер, кейбіреулері іске аспай жатыр. Ауғанстан астанасында қонақ үйге шабуыл жасалып 5 адам қаза тапты, тағы 5-еуі түрлі жарақат алған. Ақпарат бойынша шетел қонақтарының арасында танымал Парк Палас қонақ үйіне 3-4 қаскүнем аяқ асты баса көктеп кірген. Ланкестік әрекеттен ауғандармен қоса ақш пен үндістан азаматтары көз жұмған. Оқиға орнына жедел жеткен полиция қызметкерлері ланкестермен бірнеше сағат бойы күресіп шабуылдардың көзін жойды. Әзірге оқыс оқиғаға байланысты жауапкершілікті елдегі ешбір экстремистік ұйым өз мойнына алған жоқ. Антитеррорлық операцияның арқасында 45 адамды аман алып қалдық деп мәлімдеді жергілікті полиция басшысы. Шабуыл әдеттегідей жарылыстан, я болмаса күзетшілердің құрбан болуынан емес, қонақ үйдің ішінде басталған. Демек, содырлар ғимаратқа есебін тауып еніп кеткен. Қазір тергеушілер осы жайды анықтап жатыр. Ватикан ресми түрде Палестинаны тәуелсіз мемлекет ретінде таныды. Біз Палестинаны 2012 жылы Біріккен ұлттар ұйымы мойындаған сәттен бастап, егемен ел ретінде қабылдап келеміз. Дипломатиялық қарым-қатынастарды Палестинамен тікелей байланыста отырып, реттегенді жөн санаймыз деп мәлімдеді Ватиканның ресми өкілі Федерико Ломбарди. Сондай-ақ ресми сайтта таяу арада екі ел арасындағы келісім бекітіліп, мәтіні жария етіледі делінген. Бұл жаңалыққа байланысты әлем елдері әртүрлі пікір білдірді. Бірі бұл маңызы зор мәлімдеме десе, енді біреулері құжат тек символдық мәнге ие дегенді алға тартады. Қалай болғанда да бұл Ватикан алдындағы бірқатар мәселелерді шешуге сеп болар қадам. Өйткені оның палестиндік аумақтағы христиандық жәдігерлер мен киелі жерлерге байланысты мақсат мүдделері жетіп артылады. Йемендегі 5 күндік бітімгерлік шарты бұзылып жатыр. Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысының уәкілі таяу шығыс еліндегі жағдайға көңілі толатынын жеткізген. Алайда алдын күні түнде күшіненген уақытша бітім кейбір өңірлерде сақталмай арагідік қақтығыстар болып тұрады. Халықаралық ұйым уәкілі осы ретте бақ өкілдерін шиеленістің күшін жоюға көмектесуге шақырды. Жағымды ақпар таратып, кескілескен екі жақты бейбіт өмірге жетелейтін әрекет жасауға кеңес берді. Айта кетейік, 7 аптаға созылған бүлікші топ хауситтер мен халықаралық коалиция арасындағы қақтығыстан 1,5 мыңнан астам адам қаза тапты. 100 мыңдаған тұрғын баспанасын тастап бас сауғалауға мәжбүр болды. Сондықтан да жергілікті тұрғындар 5 күндік болса да бейбіт күн орнағанына қуанышты. Азда болса тұрмысымыз оңалар деп үміттенем. Әйтпесе жарық, су, тіпті дәрі-дәрмек те жоқ. Бітімгершілік бұзылмай, мерзімі тағы да ұзарса екен деп тілеймін.
Ақтөбедегі құрылыс индустриясына қажет темір-бетон өнімдерін шығаратын зауыт қазір толық қуатында жұмыс істеп тұр. Бұл жоба өңірдегі құрылыс нысандарының қажеттілігін 40%-ға қамтып отыр. Осыдан 3 жыл бұрын мемлекеттік үдемелі индустрияландыру бағдарламасы аясында іске қосылған зауыт өнімдері ішкі нарықта кеңінен сұранысқа ие. Келешекте зауыт құрылтайшылары қосымша жаңа кірпіш зауытында іске қоспақ. Зауыт тынысымен өңірдегі тілшімізде танысып қайтты. Асылбек Махатов зауыт ашылғалы бері еңбек етіп келеді. Осыған дейін 7 жыл құрылыс саласында тер төгіп, тәжірибе жинақтаған. Ол енді соңғы заманауи үлгідегі Испаниядан жеткізілген Тенселан технологиялық желісін игерген. Өнімдерінің сапасының жоғары екенін айтады. Бұл жұмыс өзіме ұнайды. Бүткіл жағдайлар жасалған. Біз өзіміз сынақтан өткіземіз, шығарған құрылыс бұйымдарымыздың бәрін. Сапасы жағынан да жақсы. Бұл зауыттың өндірістік қуаты жылына 160 мың текше метрге жоқ бетон бұйымдарын шығаруға арналған. Жобаның жалпы құны 500 миллион теңге. Қазіргі кезде 140 адам екі ауысымда тұрақты еңбек етеді. Сұраныс артып, жаңа істің тиімділігіне көз жеткен соң, жаңа кірпіш зауыттың да іргетасы қалана бастаған. Өйткені қолжетімді баспана бағдарламасын жүзеге асыру бағытында қазірдің өзінде сұраныстар көптеп түсуде. 20-дан астам өнім түрін шығарамыз. Оның ішінде жабынды плиталары бар, блоктар бар. Тағы да жаңа завод салмақ ойымыз бар. Осы өндірісімізді кеңейтеміз деген мақсат қойып отырмыз алдымызға. Кәсіпорында шығарылатын бетон бұйымдары негізінен Ақтөбе қаласына, сондай-ақ еліміздің бас аймақтарына жеткізіледі. Атырау облысының Құлсары, Сағыз аудандарындағы мектеп, балабақша құрылыстарына да осы зауыттың өнімдері пайдаланылған. Мұндағы шикізаттың барлығы отандық. Құм мен қиыршық тас жергілікті жерден, цемент Қарағандыдан алынады. Ақтөбедегі бұл зауыт құрылыс саласына тың серпін беріп, осылайша жұмысын жүйелі жолға қоя білген. Нұргүл Қонақбаева, Александр Степаненко, Айбек Даутов, Ақтөбеден. Астана жастары қазақстандық өнімді қолдайды. Қала белсенділері елордадағы ірі сауда орталықтарында қазақстандық өнімді қолдаймыз деп ұрандады. Флешмоб ұйымдастырды. 30-ға жуық жас Made in KZ күртешелері мен бас киімдерін киіп, астаналықтарды отандық өнімді алуға шақырды. Би соңында бір топ жас KZ сөзін жазып тарқасты. Флешмобты ұйымдастырған Надлог жергілікті қамтуды дамытудың ұлттық агенттігі шара арқылы тұрғындар бойына ұлттық өнімге деген сенім мен сұранысты арттырамыз деп отыр. Біз осы флешмоб арқылы жастардың қазақстандық өнімді таңдауға шақырамыз. Әр жас қазақстандық өнімді таңдаса, біздің жұмысымыз зая кетпейді деген болады. Биыл Тараз қаласының аумағында пойыз әртүрлі себептермен 21 рет кестеден тыс тоқтатылған. Бір адам пойыз астына түсіп мерт болыпты. Сондықтан облыста темір жол бойындағы қайғылы оқиғалар мен қылмыстың алдын алу бойынша жедел іс-шаралар легі басталды. Былтырғы ақпаратты айтар болсақ, пойыз 104 рет шұғыл түрде тоқтапты. Оның төртеуінде темір жол локомотиві адам қаққан. Осындай сәтсіздікке көбіне адамдар ішімдік ішіп алып, бар бұрынатын көрінеді. Дегенмен, мұндай деректерді жою тәртіп сақшыларына қиындықтар туғызуда. Себебі түрлі шаралар мен түсіндіру жұмыстарының жүргізілуіне қарамастан, тыйым салынған аймақтан өтушілер бұл әрекеттерін тияр емес. Сондықтан кезекті 13-ші Абайлаңыз пойыз шарасы ұйымдастырылды. Нәтиже жаман емес, бірақ тәртіп сақшылары бұл мәселені түбегейлі шешу үшін қатаң жауапқа тартатын кезең жетті деп отыр. Көпір жолдар бар, мостылар бар, солдармен өтудің орнына адамдар өздерінің немқұрайлығына байланысты, кейбіреулер жұмыста, кейбіреулер оқушылар оқудан қалуына себепті жолды қысқарту бойынша негізгі осылай жолды бұзып өтеді. Іс-шара қазіргі кезде осы белгіленбеген жерден өту фактісі бойынша 104 тұлғаға әкімшілік хаттама толтырылып, әрқайсына ескертілу айтылды. Туриннің Ювентусы Чемпиондар Лигасының финалына жолдам алды. Сантьяго Бернабеуде жергілікті Реалмен тең түскен қарт сеньорлар енді испан біріншілігінде доп тебетін тағы бір жүйрік Барселонамен күш сынасады. Қарымта ойынға келсек, Реал көп шабуылдады. Егер қақпашы Буффон қырағылық танытпағанда корольдік клуб жеңіске жетермеді. Бірінші таймнан ойын тізгінін қолда ұстаған алаң иелері көп ұзамай есеп ашты. Криштиану Роналду пенальтиден гол соққан болатын. Карим Бензема мен Гаррет Бейлдің белсеніп ойнағанын жұрт көрді. Дегенмен Ювентус қақпашысы тағы да биіктен табылды. Екінші таймда Альваро Морота таразы басын теңестірді. Қорытынды есеп 1-1. Туриннің командасы финалға жолдам алды. Ювентус осымен 5-ші рет кубок ұстағандарды жарыстан шығарыпты. Айта кетейік, былтыр Чемпиондар Лигасын Реал ұтып алған. Әзірге осы, түскі жаңалықтарда жүздескенше, аман сау болыңыздар.